Арнайы экономикалық аймақтарда жұмыс жасап жатқан инвесторлар үшін қолайлы жағдай жасалады. Оны жетілдіру үшін тиісті заң жобасына енгізілетін өзгертулер мен толықтырулар бүгін мәжілісте талқыланды. Құжатты таныстырған инвестиция және даму министрі Әсет Исекешевтің айтуынша, бүгінгі таңда елімізде 10 экономикалық аймақ жұмыс жасауда. Ондағы өндіріс көлемі 800 миллиард теңгеден асып жығылады. Бас аяғы 130 жоба іске асса, тағы 90-ы дайындық үстінде. 9000 адамға тұрақты жұмыс орны ашылмақ. Министрдің айтуынша, барлық арнайы экономикалық аймақтар үшін бірыңғай үлестіру орталығы құрылады. Ол мекеме жобалардың сапасын қадағаламақ. Құжат аясында салық кодексіне де бірқатар түзетулер енгізу қарастырылған. Атап айтсақ, инвесторлар үшін кейбір салық түрлеріне жеңілдіктер жасалады. Увеличение срока пользование земельными участками на срок, равный сроку действия СЭС. Арнайы экономикалық аймақ жұмыс жасап тұрғанға дейін жер учаскелерін қолдану мерзімі ұзартылады. Бұл өз кезегінде кәсіпкерлерге күдіктенбей қаржы салуға жағдай жасайды. Аталған заң жобасы арнайы экономикалық аймақтар жұмысына қатысты бірқатар мәселелерді шешуге, олардың тиімділігін арттыруға, шығындарды оңтайландыруға мүмкіндік береді.